Елімізде темір жол дөңгелектерін шығарудың толық кезеңі қалыптасты. Екібастұздың «Промаш комплект» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жаңа кәсіпорынның тұсаукесер рәсімі өтті. Бұл Бәйтерек холдингінің еншілес ұйымы Қазақстан даму банкінің қолдауымен іске қосылған роботтандырылған технологиялық кешен. Жоба жаңа индустрияландыру бағдарламасы шеңберінде қаржыландырылған. Тарихи оқиғаға біздің тілшіміз де куә болып қайтты. Ыстық дөңгелек «Промаш комплект» зауытының жанынан шығарылады. Мұнда болаттан бөлшектелген металл кесектері 1200 градуста қыздырылады. Бұрын тек суық өңдеу технологиясы қолданылған, ал шикізат шетелден келетін. Жаңа өндіріске енді Қазақстанның металлургиялық зауыттары қатысады. Проект создания комплекса «Промаш комплект» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қуаттылығы жылына 200 мың дана теміржол дөңгелектерін шығаратын кешенді құру жобасын 2015 жылдан бері Қазақстанның даму банкі қаржыландырып келеді. Бұл жобаның экспорттық әлеуеті жоғары және 435 жаңа жұмыс орны ашылды. Жаңа зауыт Қазақстанның даму банкының қолдауымен бой көтерді. Теміржол дөңгелектерінің 70% шетелге экспортталады. Теміржол желісі жақсы дамыған көрші мемлекеттер тарапынан отандық өнімге сұраныс жоғары болмақ. 47% экспорттың 47%-ын Ресей нарығы, 15%-ын ТМД елдері құрайды. 5%-ын Қытайға жөнелтуді жоспарлап отырмыз. Жаңа кешен іске қосылмай тұрып, «Промаш комплект» зауыты ішкі нарықта теміржол дөңгелектерімен толық қамтамасыз етіп келді. Құны 54 миллиард теңгені құрайтын жобаның шамамен 70%-ын Қазақстанның даму банкі инвестициялаған. Қаржыландыру көзі Екібастұз зауытын импортқа тәуелділіктен арылтты. Бұл дер кезінде іске қосылған өндіріс, өйткені ТМД елдерінде 500 000 данаға жуық теміржол дөңгелектерінің жетіспеушілігі туындаған. Ал Қазақстанның даму банкі ағымдағы жылдың қорытындысы бойынша шикізаттық емес экономикаға 460 миллиард теңге инвестиция құймақ. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, хабар 24, Павлодардан.